Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Жыл сайын елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың туған күнімен тұспа түс келетін Астана күні мерекесі қаламызда кеңінен тойланып өтті. Бас қаланың туған күніне арнайы жасалған отшашу кешінің басты қонағы американдықтар қала тұрғындарының назарын аударды. Орал қаласында биыл 10-шы мәрте ұйымдастырылған Дельфи ойындары өз мәресіне жетті. Жыл сайын елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың туған күнімен тұспа түс келетін Астана күні мерекесі қаламызда кеңінен тойланып өтті. Осы күннің құрметіне орай өткізілген «Саған Астана» атты жеңіл атлетикадан эстафета қала орталығындағы тәуелсіздік алаңынан басталып, Теміртау қаласында жалғасын тапты. Мерейтойды тамашалауға облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековпен қатар халыққа танымал белгілі тұлғалар мен спорт шеберлері қатысты. Астанамызға биыл 16 жыл толып отыр. Осы бір жылдың ішінде елордада бір-біріне ұқсамайтын әртүрлі әкімшілік ғимараттар, тұрғын үй кешендері, өзгеде инфрақұрылымдық нысандар бой көтерді. Астана елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың сәт стратегиялық бағытының символы деді алғаш сөз алған облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков. Сонымен қатар аймақ басшысы құттықтау лебізінде Астананың құрылуына қарағандылықтардың да зор үлес қосқанын атап өтті. Астана елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың басшылығымен Қазақстанның егемен ел болып қалыптасқандығының жарқын көрінісі. Бүгінгі күні Астана халқымыздың ұланғайыр ұлы істерінің еліміздің кемел келешекке ұмтылысының белгісі. Астананың құрылысы республикамыздың оның әрбір өңірінің оның ішінде Қарағанды облысы экономикасының да локомотиві болды. Елорда келбетті келешекке деген сенімнің символы, бас қала мәңгілік елдің мерей мен мақтанышы, мемлекеттің берік діңгегі, ұлттың ұйыстырар алтын бесігі. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековтің құттықтау лебізінен соң қатысушылар алаңға мерекелік эмблеманы алып шығып, 500-дей шармен көкке ұшырды. Осыдан кейін тәуелсіздік алаңында «Саған Астана» атты жеңіл атлетикалық эстафета басталды. Аплодисменты, дорогие карагандинцы! Астанамыз жаңғыра берсін! С праздником! С днем столицы! Астана күні құтты болсын! Қаламыздағы тәуелсіздік алаңында елорда күнін тойлауға 5000-ға жуық адам жиналды. Биылғы жылы жаяу жүгіріс пен веложарысқа қатысуға ниеттілердің қатар көбейсе, кемтар жандар да мүгедектер арбасымен сайысқа түсіп, мерекелік кештің қызықты өтуіне үлестерін қосты. Көк туымызды сарыарқаның самалына тербелтіп көкке көтерген жастарымыз әсем қала Астананы мақтаныш ететіндіктерін жеткізді. Біздің президентіміз Астана қаласын қалыптастырудағы тарихи рөлін ашу. Сіздерге мол бақыт пен жеңістер тілеймін. Біз мақтаныш етеміз, Астана! Астана күні қазақстандықтар үшін жалпы халықтық дәстүрлі мереке болып, Орталық Азиядағы маңызды экономикалық өңірге айналды. Жиналған қауымның әлемді айшықтаған ару қаламыздың туған күнін атап өтудің маңыздылығы жыл сайын артатынына сенімдері мол. Посмотрите на облик Астаны. Астанаға қараңдаршы, құрметті қауым. Қаншалықты жас болса да, әлемдегі ең әдемі қалалардың бірі болып отыр. Аздаған уақыттың ішінде гүлденген қаламыздың әлі де талай биіктерді бағындырары сөзсіз. Айтулы мерекені атап өту құндылығы мен маңыздылығы жыл сайын артатынына сенімдімін. Астана туған күнің құтты болсын. Жасай бер, Астана. Елордамыздың құрметіне барша қала болып қатысып отырған эстафета Теміртау қаласындағы тұңғыш президенттің тарихи мәдени мұражайында қорытындысын тауып, жүзден жүйрік шыққандар сый-сияпаттармен марапатталмақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гауһар Жұмабай, бірінші қараған телеарнасы. Астана күніне арналған «Саған Астана» атты жеңіл атлетикадан облыстық эстафетаға 5000 қарағандылық қатысты. Қарағанды Теміртау тас жолында облыстың қалалары мен аудандарынан келген кәсіби спортшыларды облыс әкімдігінің қызметкерлері арнайы келіп марапаттады. Ел
Елбасының туған күніне ұйымдастырылған эстафета қорытындысы Теміртау қаласындағы тұңғыш президенттің тарихи-мәдени мұражайында белгілі болды. Жан-жақтан келген спортшылар арнайы алғыс хаттармен марапатталып, жеңімпаздарға кубоктар табысталды. Облыс әкімінің орынбасары Жанар Бекбанова 16 өңірден келген қатысушыларды және барша теміртаулықтарды Астана күнімен құттықтап, эстафетаның басты ерекшелігін айтып өтті. Уникальность эстафеты «Саган Астана» в том, что она массовая. Только вот в сегодняшней эстафете приняли участие более 5000 человек. Это молодежь, учащиеся, это просто жители, это люди с ограниченными возможностями. То есть каждый, кто хотел сегодня поздравить Астану вот таким образом. Поэтому эстафета завершилась, определены победители. Я думаю, что это был достойный подарок карагандинцев, жителей всей нашей области ко дню Астаны. Ауқымды жүгіру сайысында бірінші орынды қарағандылық спортшылар иеленді, ал екінші жүлде мәртебесін Теміртау қаласының қатысушылары қанағат тұтса, үшінші орынға Шет ауданының сайыскерлері жайғасты. 16 жасқа толып отырған Астана күніне орайластырған мерекелік шараның көркін 80 келік торт ашты. Тәтті тағамнан ауыз тиіп қалуды көздеген жұртшылықтың санында шек болмады. Мерекелік шара өнер иелерінің ұйымдастыруымен өткен концерттік бағдарламаға ұласты. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Гауһар Абдрахманова, бірінші қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздың елордамен бірге ержеткен 10-ға жуық жастарына айтулы күнге орай алғашқы төлқұжаттар табысталды. Сонымен қатар, орталық саябақта қарағандылық бүлдіршіндерге арналған қайта жөндеуден өткен балалар пойызы іске қосылды. Астананың туған күніне орай ұйымдастырып отырған концерттік бағдарламаны тамашалауға қала жұртшылығымен қоса ардагерлер де келді. Алғаш сөз кезегін алған қала басшысы Нұрлан Әубәкіров тұрғындарды атаулы мерекемен құттықтады. Астана еліміздің, отанымыздың айбары, халқымыздың мақтанышы, тәуелсіздіктің белгісі. Астана болашағы жарқын қала. Астананың дамуы Қазақстан дамуы. Мереке құтты болсын. Жерлестер, елордамыз Астана, асқақтап жайнай берсін ағайын. Мерекелік жиын барысында сонымен қатар 16 жасқа толған жастардың алғашқы құжаттары жеке куәліктері тапсырылды. Ахметова Саягүлі Қайырбек қызы. Мен өте қуаныштымын, себебі әрбір балаға осындай қуаныш берілмейді. Мен осы 16 жасымда осы Астананың 16-ға келгеніне қуаныштымын. Өте қуаныштымын. Осындай мерекеде әкіммен жолығып отырғанымызға қуаныштымын. Барлық қазақстандықтарды Астана күнімен құттықтаймын. Аспанымыз ашық болсын. Осындай бейбіт өмір сүре берейік. Еліміз көркейе берсін. Бұдан өзге Астана күні мен тұспа-тұс орталық саябағында жөндеуден өткен балғындар пойызы салтанатты түрде ашылды. Кеншілер қаласының басшысы бүлдіршіндермен бірге отарбаның жұмысымен танысып қайтты. Бүгінгі ашу салтанатын мен өте қатты кешеден бері күттім. Мен негізінде пар саябақты өте жақсы көремін. Кішкентай кезінен саябаққа баруларды әр қаланың армандап жүрдім. Мен саябаққа жиі келіп тұрамын. Мен саябақта көңіл көтергенді өте ұнатамын. Бүгінгі ашылу салтанатын кешеден бері күтіп отырмыз. Темір жолда қайта жөндеу жұмысы 4 айда қажет еткен. Енді пойыз бүлдіршіндерді әр аптаның бейсенбі күні сағат 12-ден кешкі 4-ке дейін қуантатын болады. Сонымен бірге темір жол қала әкімшілігінің қарамағына ауысатын болады. Работа поезда, значит, четверг, пятница, суббота, воскресенье с 12 и до 16, каждый час. Посадка, кольцо, 23 минуты где-то у нас получается круг по этому кольцу, протяженностью 4,5 километра. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Гауһар Абдрахманова, бірінші қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы.
Алюгал, Галвин, Хергюль, сауда белгілермен. Торговая марка «Галвин» представляет эконом-серия «Профиль Галдек» 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галдек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Бас қаланың туған күніне арнайы жасалған отшашу кешінің басты қонағы американдық Blender 308 тобы керемет әндермен жиналған қала тұрғындарының назарын аударды. Кешкі сағат 7-де бастау алған концерттік бағдарлама түнге дейін созылды. Салтанатты жиынға қала басшыларда қатысты. Жалынның қырсырын жіті менгерген өнер иелерінің қатысуымен болған салтанатты жиында қала әкімі тұрғындарды мерекелермен құттықтай отырып, аз уақыт ішінде елорданың бүгінгі күнге дейінгі жетістігіне тоқтала кетті. День рождения столицы – это праздник для всей республики. Если за столь короткое время мы смогли сделать практически невозможное – построить новый город в степи, то нам по плечу любые свершения. Вместе мы сделаем нашу столицу и республику Казахстан еще более сильными и процветающими. С праздником, дорогие земляки! Хочу пожелать вам крепкого здоровья, счастья, благополучия вам и вашим близким. А сегодня в нашем городе начинается прекрасное шоу. Поэтому хочу вас еще раз поздравить с знаменательным праздником. Пожелать вам всем успехов, добрый путь. Отты лаулаты биді қатар алып келесі жатқан қатысушылардың шеберлігі баша көрермендерді таңғалдырудан жалықтырған жоқ. 9 жасар Екатеринаның алуымен өнер көрсетіп жүргеніне 3 жыл болған екен. Оның айтуынша, бұл өнер оған рухани азыға келетін көрінеді. Мен нравится заниматься футболом. Маған отпен би билеу қатты ұнайды, себебі өнер көрсетіп жатқан көріністі сырттай бақыласақ, бір бейне байқалады. Аталмыш фестивальге Алматы, Көкшетау, Ақбасар, Павлодардан келген қатысушылар отшашу байқауына қайталанбас көріністерімен көрермендердің көзайымына айналды. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Гауһар Абдрахманова, бірінші қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Орал қаласында биыл 10-шы мәрте ұйымдастырылған жастардың ұлттық дельфи ойындары өз мәресіне жетті. Маусымның 27-сі мен 30-сы аралығында өткізілген сайыста дельфи ойындарынан бөлек бизнес жобасы байқау өткен болатын. 2 күміс 4 қолаға ие болған жерлестерімізді қала әкімі Нұрлан Әубәкіров қабылдап сый-сияпатпен марапаттады. Оралға республиканың барлық облыстарынан 15-20 жас аралығындағы 500-ден аса дарынды жас жиналды. Олар қаланың мәдениет орындарында 15 аталым бойынша сынға түсті. Соның ішінде фортепиано мен скрипка, академиялық және халық әндерін айту, халық аспаптары, эстрадалық ән айту, киім дизайны, сурет және журналистикадан қазылар алқасының ұйғарымы мен мықтылар анықталды. Ұлттық дельфи ойындарынан жүлделер алған жерлестерімізді жеңістерімен құттықтаған қала әкімі Нұрлан Әубәкіров жеңімпаздарды алғыс хатпен марапаттады. Ваши победы особенно важны. Қарағанды өңірі дарынды жастарға толы өлке. Сіздерге қала атын үздіктер қатарынан көрсеткендеріңіз үшін алғыс білдіремін. Әрине дельфи ойындары да бизнес жобасында алғашқы үштіктен көрінді. Қалалық жастармен жұмыс орталығымен тығыз байланыс орнатып, келешекте де осындай жетістіктерден көріне беріңіздер. Еліміздің әр қаласында ұйымдастырылып келе жатқан классикалық, халықтық және заманауи жанрлардың басын біріктіретін өнер додасына жастардың қызығушылығы жыл сайын арту үстінде. Биылғы жылғы жарыста Тәттімбет өнер колледжі мен нөмірі бірінші өнер мектебі
оқушыларының еңбегі өте зор. Біржан Әлімжан оралды өткен сайыстың қарағандылықтар үшін жемісті болғанын тілге тиек етіп, жүлде қорытындысын атап өтті. Ұлттық дельфилік ойындарының Қарағанды қаласының өнерпаздары 2 күміс және 4 қола медальға ие болды. Және де жоғарыдағы бизнес жобалар бойынша 3 студент және колледж оқушылары жеңіске қол жеткізіп, нәтижесінде әрқайсылары 200 мың, 150 мың және 100 мың теңге көлеміндегі бастапқы бизнес капиталына ие болды деп айта алады. Әлемдік деңгейде өтетін Дельфий ойындарынан Қазақстан құрамасы жақсы нәтижелерге қол жеткізіп жүр. Айта кету керек, осыған дейін Ресейдің Волгоград қаласында өткен сайыста Қазақстан құрамасы екінші жүлделі орынды иеленген еді. Ең басты мақсат – бұлақ көрсең көзін аш деген дарынды жастарды дер кезінде қолдап, олардың өз өнерлерін ұштай түсуіне барынша жағдай жасау. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гаухар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кезек спорт жаңалықтарында Шахтер стадионының қосалқы алаңында футболдан аула клубтар арасында ашық біріншілік өткізілді. Сайысқа 30 команда қатысып, бақтарын сынады. Солардың арасынан Португалия, интернационал командалар ерекше көзге түсіп, алдыңғы орындарды өзара бөлісті. Толығырақ тілші бейне материалында. Биылғы аула клубтар арасындағы біріншілікті Қазбек би әкімшілігі ұйымдастырып, жарысқа қатысқандарға қомақты сыйлықтар табыстады. Жалпы 30 команда басты кубок үшін таласып, өзара мықтын анықтады. Осыдан бөлек бұл сайыста былтырғы жарыстың жүлдесін иеленген командалар да өз өнерлерін көрсетті. Әр жыл сайын жарысқа қатысушылардың саны артуда. Мысалы, былтыр 40 команда бақтарын сынаса, биыл 60-тан аса ұжым өнерін көрсетуде. Олар 3 категория бойынша жарысқа қатысады. Біріншісі 11 және 13 жас аралығында, екіншісі 14-17 жас аралығында, үшіншісі 18 жастан жоғары. Осылардың арасынан жүлдегерлер белгілі болады. Бұл жарыста кәсіби футболшылар емес, әуесқойлар қатысып, жүлделер үшін таласты. Бірінші орынды Восток командасы қанжығасына байласа, екінші орынға Ақниет ұжымы қол жеткізді. Ал Ринг командасы қола медалін егер атанды. Мен 92-ші гимназия мектебінде оқиым. Мен командам интернешнл. Мен 2 жыл өзім дворда футбол ойнап жүрем. Қарсыластарға сәлем. Бүгін жарыста нешінші орын аламын деп ойлайсың? Жеңіс, бірінші орын. Жүлдегерлермен бірге өзге номинациялардың иегерлері де белгілі болды. Көрермендер көзайымына Португалия командасы айналса, интернационалдықтар үздік шабуылшы атағына қол жеткізді. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақын, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Сұрыптау елді мекенінде жазғы лагерь мектеп оқушыларына есігін айқара ашты. Биылғы маусымның алғашқы кезеңінде 30-ға жуық мектеп оқушысы демалады. Олар Локомотив спорт кешенінде спортпен айналысып, шеберліктерін шыңдамақ. Локомотив спорт кешеніндегі лагерь 2010 жылы тұсауын кесіп, келушілерін қабылдай бастаған. Жазғы демалыс маусымы бүгін ашылып, мектеп оқушылары өз өнерін көрсетті. Енді жас өрендер 2 апта уақытын тәлімгерлерден дәріс алып, қызықты өткізбек. Жаз мезгілінде балалардың бос уақытын ұйымдастыру мақсатында біз Шахтер коммуналдық мемлекеттік қазыналық кәсіпорны 2010 жылдан бастап жыл сайын жазда осындай балалар спорттық лагерінің жұмысын ұйымдастырып отырмыз. Биылғы өзгеріс, енді биылғы ерекшелік десек, ол мысалы балалар мына жерде қонып бір жола кетеді. Демалушылар бұл лагерьде бос уақытын өткізіп қоймай спортпен шұғылданады. Балалар хауызға түсіп, арнайы мамандардың көмегімен суда емін-еркін жүзуге үйренеді. Сонымен қатар балғындар өздері театр қойылымдарын қойып, сурет салумен де айналысады. Арнайы сән көрсету үйірмесі де жұмысын атқаруда. Барлық үйірмелерде кәсіби мамандар қызмет атқарады. Маған лагерь ұнайды, өйткені ол жерде бассейн ойнаймыз, біз билейміз. Бірінші маусымда балалар шілденің 8-нен 25-іне дейін демалып, спорт жаттықшыларынан тәлім алатын болады. Тағы да бір айта кетеріміз, бұл лагерьде елордамыз Астанадан келіп демалып жатқан өрендер бар. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіде келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.